Бірнеше күн бұрында бір жігіт келді маған, жеке кәсіпкер екен. Көптен бері келім кеп жүреді, өзі де мойындап жатыр да. Әшейінде мешітке келмейміз ғой аға, бірақ енді қазір сол қиналып тұрмын. Ішімде бір үрей бар, амал жоқ келіп отырмын дейді. Не болып қалды десем, жақында бір жұмыскерімізді шығарып жібергенбіз дейді жұмыстан. Арадан көп уақыт өткен жоқ, ана кісі хабарласты дейді да маған. Дереу үйге келіңіз, айтатын мәселе бар, түс көрдім деп айтқан ғой. Сосын ана кісі әйел кісі екен, жаңағы жұмыстан шығарып жіберген кісі. Мен мынау ер кісі маған келіп тұрған. Енді айтпаймын ба, телефонмен ватсаппен айтып жатыр. Мен қалай сіздің үйіңізге барамыз, ыңғайсыз болады ғой, мен ер адаммын, үйіңізде бала шағаңыз бар дегендей. Сол қоярда қоймай енді барған жоқ, бірақ ватсаптан бүкілінен айтқан ғой енді. Мен түс көрдім деген ғой. Түсімде ұшым енді барлығын айтпай ақ қояйық. Қысқасы, қой салуың керек, 10 пакет жағы тұз алып келуің керек. Ошым адасып жүр екенсіз, қиналып жүр екенсіз. Жұмыстарыңыздың барлығы алға баспай жатыр екен. Ол басу үшін, бәрі жақсы болу үшін мынаны істе деген сияқты айтып отыр ғой жаңағы кісі енді. Бұл енді бұл жігіт не келіп отыр маған? Ана кісі айтады, шынымен де мынау қаңтар айынан бастап дейді жұмысым жүрмей жатыр дейді да. Бірнеше жұмыстар бар екен кәдімгідей кәсіпкер. Жақсы келді деді, осы биыл осы жақсы жұмыстарым жүрмей қойды дейді да. Енді бұндай мысалдарды өте көп беруге болады да. Әрі қарай әңгімелесіп түсіндірдім оған. Бүгін енді сол мәселені айтқым келіп отыр. Осы қоғамда, осы әсіресе соңғы уақытта, осы әсіресе көп айтылып кетті осы түс мәселесі. Біреулер пайғамбарлар көріп жатыр, немесе білмеймін, осы түстің айналасына сұрақтар әжептеуір жиналып қалды да. Енді айтайық, жалпы түс деген нәрсе бар нәрсе. Ақиқат түс болады, жалған түс болады. Бұны біз пайғамбарымыздың өзі өзінің сөзінде үшке бөліп айтады. Бұны түс үш түрлі болады дейді. Алладан келген сүйінші болады дейді, немесе ескерту болады. Бұл рахмани түс қой енді қазақша айтқан кезде. Екіншісі жағы қияли, қиялдан келген туындаған түстер дейді. Яғни адамның өз өзіне айтқан сөздері, күндіз жасаған тіршілігі содан туындаған түс. Үшіншісі бұл шайтани түс дейді. Шайтанның қорқытуы немесе үркітуі. Міне, түс осындай үш түрлі болады дейді. Сөздің жалғасында егер жаман түс көрген болсаңдар, оны не істемеңдер, ешкімге айтпаңдар дейді. Тұрғындарда жаман түс көрсең не істеңдер, бір хадис, тағы бір хадисінде орнынан тұрып намаз оқыңдар дейді да. Бір сөзінде әуду биллахи мине шайтанир раджим деген сөзді айтыңдар да, сол жаққа үш рет түкіріңдер, сөйтіңдер да, мысалға сол жақ жаңағы қырынмен жатқан болсаңыз, оң жақ бүйіріне жатыңдар дейді да. Бірақ оның жаңағы шайтани түс көрген болсаңдар, яғни жаман түс көрген болсаңдар, не істемеңдер, оны басқаға айтпаңдар. Ал бір жақсы түс, сондай бір көңілге қонымды бір жақсы бір түс көрген болсаң, десеңдер, қаласаңдар айтыңдар дейді да басқаларға. Демек түс үш түрі болады. Рахмани түс болады, шайтани түс болады, және қиялдан туындаған түстер болады. Қиял дегенде әдетте күндіз біреумен керісу мүмкін, немесе қуану мүмкін, тіршілік қой өмірдегі. Сағыну мүмкін біреуді, білмеймін, шаршап қатты шаршау мүмкін. Түсінде әртүрлі өмірдегі болатқан құбылыстарды көру мүмкін да. Жалпы түсті жоққа шығару болмайды. Міне пайғамбардың өзі айтып отыр. Дұрыс түс болады, дұрыс емес түстер болады, тіпті бір сөзінде айтады. Бұдан былай дейді пайғамбарлық жоқ дейді, оның орнына сүйіншілеу бар дейді да. Сахабалар түсінбей қалады. Сүйіншілеу деген не дейді? Не сүйіншілеу сонда? Қандай сүйіншілеу дейді ғой. Сонда не дейді? Жаңағы салихалы түс деп айтқан екен пайғамбарымыз. Демек Алла тағала не істейді? Мұхаммед пайғамбарымыздан кейін саллаллаху алейхи уассалам пайғамбар келмейді. Одан кейін не болады? Алла тағала әр түрлі осындай бір кейде адамның түсіне Алла тағала ескертіп жіберуі мүмкін, сүйіншілеу жіберуі мүмкін, қуанту мүмкін, мысалға тура жолға салу үшін әр түрлі себептерді көрсетуі мүмкін да Алла тағала. Бұл да болса түстің бар екендігін, түбегейлі жоққа шығарылмайтындығын аңғартады да. Тіпті пайғамбарымыз таң намаздарында сахабалардан сұрайтын болған екен, түс көрген бар ма біреу деп ше. Кейде өзің көрген түстерін жорып
сахабаларына соны уағыздап түсіндіріп беретін болған да. Және кейбір сахабалардың түстерін еститін болған, жорып беретін болған. Мысалға бір сахаба айтады, мен бүгін түс көрдім дейді. Түсімде менің басым төбінен жұлынған, кәдімгі шабылған дейді да. Басым денемнің алдында кетіп барады, мен артында жүгіріп басым дейді да. Сонда пайғамбарымыз ана кісіге ұрысып береді да, бұндай түсті айтпа дейді. Бұл шайтаннан келген түс дейді. Яғни түнде көрген түсің бұл шайтанның түс, бұны не істеме, басқаға айтпа дейді да. Юсуф пайғамбар, Юсуф деген сүре бар Құран-ы Кәрім, тіпті керек болса сол Юсуф сүресінде осы түс жайында, яғни Юсуф пайғамбардың зынданда болады ол кісі, сол зынданда екі адамның түсін жорып береді. Сол жайында сол қисса айтылады. Тіпті сол кездегі сол Мысыр елінің патшасының несін түсін жорып береді. Тіпті ол жерде бір қызық бар, болашақты тіпті болжап береді Юсуф пайғамбар. Алла Тағала сондай бір қасиет береді де сол Юсуф пайғамбарға. Енді ол да бір адам ғой, бірақ пайғамбар. Бірақ нәтижеде факт, что түстін істеп отыр, жору деген нәрсе бар дінімізде. Бірақ кім жору керек? Бұны да бірден айтуымыз керек та. Яғни салихалы, Құдайдан қорқатын, ілімді, білімді, білікті, парасатты адам жорайды жалпы. Түсті жалпы кез келген адамға айта беруге, жорта беруге болмайды. Қазіргі біздің қоғамдағы үлкен проблеманың бірі осыдан туындап отыр. Адамдар не істейді? Көрген түстерін бәрін айта береді. Ол шайтани ма, қияли ма, қарамайды. Түс көрсе болды, қорықса болды, ойбай, құрдым. Менің жаңа саудам жүрмейтін болды, немесе жолым болмай жатыр. Мына түсімде бір ата келді маған, құрбан шал деп айтты. Деген сияқты әр түрлі нәрсені істеп жатыр. Кейде адам сол түсті өзі жорып алады да. Сөйтеді да, стресске кіріп кетеді. Құдай сақтасын, соны өзіне тілеп алады. Ғалымдарымыз айтады, сол жаман түсті адам айта беретін болса, сол шынымен де өмірінде болуы мүмкін дейді. Көріңіз, сол себептен пайғамбар да бәлкім оны айтпа деп отыр да. Сол Юсуф пайғамбар, сол болашақ, сол патшаның көрген түсінде бір жылдар болады, қуаңшылық болады. Ашаршылық болады, бір жылдар болады, кәдімгі тоқшылық болады. Соны жорамалда түсіндіріп береді. Шынымен ақиқатында сондай болады да. Бұл екінші, үшінші тағы бір истихара деген намаз бар. Истихара деген аты айтып тұрғандай, қайырлысын сұрау Құдайдан. Қайсысы мен үшін қайырлы, яғни пайдалы, жақсырақ маған Алла соны нәсіп ет деген бір Құдайдан сұрау ғой. Яғни кейде болады адам бір шешім бере алмай тұрасың бір мәселеде. Қайсын істейін мынаны? Қай мына қызмет мен үшін қайырлы ма, қайырлы емес па? Жолға ертең шығайын ба, шықпайын ба? Мысалы, мына кісімен үйленейін ба, үйленбейін ба деген сияқты мысалы бір таңдауда қиналып тұрасың ғой. Сондай кезде истихара дейтін намаз бар. Оның өзінің дұғасы бар. Екі рәкат немесе төрт рәкат оқуға болады, дәрет аласыз, күндізде оқуға болады. Негізі мұстахаб болған уақыт ол жатардың алдында. Құптан намазды оқып болғаннан кейін дәретіңізді аласыз, ниет қыласыз, истихара намазын не істейсіз, оқисыз екі рәкат немесе төрт рәкат оқуға болады дейді ғалымдарымыз. Сөйтіп истихара дұғасын жасайсыз. Арабшасын жасау шарт емес, қазақша негізгі мағынасы бүкіл барлық нәрсені білу сенсің Алла Тағала. Мен үшін не нәрсе хайыр екендігінде, не нәрсенің хайырсы екендігінде сен білушісің Алла Тағала. Олай болса маған ең хайырлысын Алла нәсіп ете көр. Мына менің шеше алмай тұрған мәселе мен үшін хайырлы болса Алла маған нәсіп ет. Егер мен үшін зиян болатын болса онда маған нәсіп етпе деген дұға ғой. Соны айтасыз да не істейсіз, ешкіммен сөйлеспей жатасыз. Міне осы жерде бір мәселе бар. Міндетті түрде әрине түс көру шарт емес. Истихара намазын жалпы жетіге дейін оқуға болады дейді. Яғни бір түн оқисыз, екі рет оқисыз, үш рет оқисыз. Алла Тағала кейде түсіңізге, түс арқылы сізге аян беруі мүмкін да. Яғни не нәрсенің қайырлы екендігін сізге түс арқылы аян беруі мүмкін. Түсіңізде жақсы бір сондай бір көңілді, керемет бір жүрегіңізге бір сондай жағы, не дейміз, приятын дейікші, сондай керемет бір сезімде оянуы мүмкін да. Маған осы жақынырақ кем, осы бір қызмет мен үшін қайырлы екен ғой деген сияқты сенің жүрегің мұтмайын болады да, тыныш болады жүрегің. Сол сен таңдауыңды жасайсың. Немесе ол түсте көріну шарт емес, өңінде сол мәселеде өзінен өзі сол проблема шешіліп, сол ыңғайға қарай шешіліп кетуі мүмкін да. Бірақ бір бұл жерде де бір дәлел бар, яғни истихара намазын оқығаннан кейін Алла Тағала кейде не істеуі мүмкін, түсіңізде аян беріп, біз қазақшадан кезде аян ғой, жаңағы рахмани түсті аян деп айтуымызға болады. Бірақ аянның барлығы бірдей рахмани түс бола бермейді, осыны біздің халқымыз ажырата алмай қалады да. Бірақ Алла Тағала сол истихара намазынан кейін бір жолын көрсетеді. Шынайы беріліп сол намазды оқитын болсаңыз Құдай Тағаланың бір жәрдемі. Бұл да бір шариғатымыздың бір нығметі, Алла Тағаланың бір
адам кейде шеше алмағанда мәселені тығырыққа түскен кезде жасалатын бір амал да. Енді пайғамбардың хадисін айттық. Юсуф сүресінде Юсуф пайғамбарға қатысты мәселенің жалпы бар екендігін айттық. Түске байланысты жору деген нәрсе бар, түс көру деген нәрсе бар. Алла Тағала кейде сол түс арқылы не істейді? Рахмани түстер ескерту түрінде келуі мүмкін, немесе сүйіншілеу түрінде келуі мүмкін да. Енді бірінші кезекте мына нәрсені біліп алуымыз керек. Ол түс қандай түс екендігін ажыратуымыз керек бірінші кезекте. Оны ажырату жаңа хадистерде байқалып тұрғандай, рахмани түс болатын болса, сонда айқын болады дейді ғалымдарымыз. Күдіксіз болады, түсінікті болады, нақты болады, айқын болады. Сосын адамның жүрегіне сондай бір қуаныш сыйлауы мүмкін, кейде әрине бір қайғы, қорқыныш та сыйлауы мүмкін. Рахмани түстер болуы мүмкін, сондай бір ескерту келуі мүмкін. Бірақ сондай бір ерекше бір сезімде болады да ол. Ал енді шайтани түс ол онсыз да белгілі, ат айтып тұрғандай, қорқыныш, кілең, бірдеңеден қашып баратасың, құлап баратасың, жылан, шаян, баха шаян көресің деген сияқты. Бұның барлығы сол не? Жағы шайтани түс болады. Оның ішінде аппақ үстіңе киім киіп алған ақсақалды, жағы ақ шапанды ата болып те келуі мүмкін шайтани түстерде. Бірақ олар көбінесе адамның жүрегінде бір тыныштық сыйламай жүрекке, адамның бір жүрегі сондай мазасызданып тұрады да, ондай түс көретін болса. Иә, шошып оянасың, қорқып оянасың. Ал енді жағы қиялдан туындаған түстер, енді ол белгілі, оған мән берудің де керегі жоқ. Шайтани түске де мән берудің керегі жоқ. Ондай кезде жаңа айттық, пайғамбарымыз тұрасында намаз оқисың дәрет алып, немесе ауду биллахи мине шайтан раджим деп Аллаға сыйынып, жаңа айттық, сол жаққа қарай деп осылай үш рет айтасыз да, ары қарай ұйықтай бересіз, демала бересіз. Демек, бұл маңызды мәселенің бірі. Екіншісі, түстен белгілі бір дәрежеде бір үкім шығарылмайды. Біз қоғамда осы қателікті көп көреміз да. Яғни біреудің түсіне қарап отырып, немесе өзің көрген түсіңе қарап отырып, осылай екен ғой, мына мәселеде мен осы түсті көрдім, демек, бұның шешімі осы екен деп не істей алмайсыз, оның үстіне өзіңіз оған жорып, өзің шешім беруге болмайды да. Жалпы, біреудің түсі біреуге, немесе өзіңіздің түсіңіз басқа біреуге үкім болмайды, дәлел болмайды. Ол өзіңізге ғана бір дәлел болуы мүмкін болды. Иә, жаңа айттық. Кейбір түстер дәлел болуы мүмкін ба? Иә, болуы мүмкін. Бірақ оны кім оны дәлелдеп береді, түсіндіріп береді? Әрине, ғалым адам, білімді білікті адам, тақуа, Құдайға жақын адам, парасаты кең адам оны не істейді, жори алады да. Сондықтан да түс қандай түс болса да, оны барлығына не істей беруге болмайды, айта беруге болмайды да. Яғни, айтқым келгені, түс ақиқат, бірақ барлық түс бірдей ақиқат бола бермейді, шындық бола бермейді. Қазақ шыққан кезде аян бола бермейді. Кейбір түстер бар, қазақ айтқандай, не түс түлкінің боғы дей ма? Бәлкім сол түс түлкінің боғы деген сөз, яғни мән берілетін мәселе емес деген сөз ғой. Шайтаны, қияли деген түстер соған жатады деп айтуымызға болады да. Демек, егер шынайы жүрегіңіз сондай тынышталып, ерекше бір сезіммен оянып, айқын, анық көрінген бір түстер болатын болса, салихалы, парасатты, білімді, тақуа сондай адамға, ұстазға барып не істеуге болады, жоруға болады да. Бірақ тағы айтылап айтамыз, ол түс үлкен Құран сияқты, Құран аят сияқты, пайғамбардың хадис сияқты айқын бір көбінесе дәлел бола бермейді да, осыған қатты мән беру керек.